Жол апаттары азаймай тұр. Самара-Шымкент автожолының Ақтөбе облысы Әйтеке би ауданындағы бөлігінде 4 жүк көлігі соқтығысты. Салдарынан бір жүргізуші зардап шекті, апатқа көктайғақ себеп болған. Жалпы өңірде соңғы тәуліктерде ауа райының қолайсыздығынан жол көлік оқиғалар жиіледі. Өкінішке орай адам шығыны бар. Мәселен, Ақтөбе Қандағаш бағытында келе жатқан Лада Гранта көлігін тізгіндеген жүргізуші қарсы жолаққа шығып кетіп, Лада Веста автомобиліне соғылған. Салдарынан Лада Гранта автокөлігінің жолаушысы 71 жастағы әйел адам оқиға орында көз жұмды, және екі жолаушысы әртүрлі дене жарақатымен Мұғалжар аудандық ауруханасына жеткізілді. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-бабы 3-бөлігі бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу әрекеттері жүргізілді.